Мен анамның 20 жыл бойы ешкімге ашқызбаған ескі сандығын ашып қойдым. Ішіндегіні көргенде, менің бүкіл өмірім өтірік екенін түсіндім. Біздің үйде бұл сандыққа тиісуге қатаң тыйым салынған еді. Анам оны әрқашан құлыптап ұстайтын. Бірақ ол ауруханаға түскенде мен кілтті таптым. Мен ол жерден ескі суреттер мен алтын бұйымдарды көремін деп ойлап едім. Бірақ сандықтың ішінде тек бір папка құжаттар мен газет қиындылары болды. 2000 жылғы газетте перзентханадан нәресте ұрланды деген мақала тұрды. Ал жандағы құжаттар бойынша менің туған күнім мен сол мақаладағы нәрестенің жоғалған күні бірдей болып шықты. Менің қазіргі ата-анам менің туған ата-анам емес пе? Олар мені ұрлап кеткен бе? Әлде бұл жай ғана кездейсоқтық па? Мен не істерімді білмеймін. Анам ауруханадан ертең шығады. Сіздердің ойларыңызша мен бұл туралы сұрауым керек пе? Пікірге жазыңыздар, 2 бөлімін шығарамын.